Бүгүн Android сабагынан Animation деген жаңы сабагыбызды баштайбыз. Рекорд кетти. Animation'a ne zaman ki? Jana proyektim bastık. MC Activity deyimiz de. Jaka animation de. Sender öz, her gün özünün proyektine koldansa bolat. Jana proyekt bast, aşpay. Sol proyekt jalgasıksandar boladı. Bıram. Ben kazır s nulya kalan jasa gerekken kocetin. Misal main activity deyken turat. Bunda activity bolat. Ha, birinci animasyon emes. Birinci ne üyrenemiz? Menü de üyrenemiz. Bastak da aşılgan kezde. Anday resurs faylaştı pustoy bolat. Menu деген папканы ашуымыз керек болот. Android Resource Directory. Валюсун ичинде менюду таңдайбыз да, окей деп басабыз. Энди ошо менюнун ичинде Android Menu Resource файлды ашабыз да, менюнун аты жазабыз. Допустим, main дейт. Главный меню. Энди ошо жерде менюда item деген менюлардан, менюлар item деп жазылат. Баштапкыда ID берилет, мисалы. ID. ID мисалы kanda animasyon türünü götürmüş kaz clockwise için animasyon ötü degemiz sonuçta id clockwise dik odan kiyin title animasyon atı odan kiyin show as action degende bizde always degen bar always tu bastak bizde mına jakta körünedi bu jakta körünetin bolsa sizler icon bersinler boladı salı osılay icon berip koyuğa boladı ikon kamen gana körünetti. Bizde bırak kazı bir yerde bir gana eğer içinde de bir osunda iki gana menü bolsa osay kürsetip koysunlar bolat. Eğer her türlü köp menü bolsa menü atlar köp bolsa onda ne desindir? Never desindir. Mына жерге de never desindir. Sözde mына кнопка басылган кезде гана көрүнөт да мынау. Давайте bir анимацияны мына жерге always деп коёк. Калган анимацияларды never дейік, чтоб мына мен басылган кезде жасалатын, мында жасалган кезде де жасалатындай. Нәтиге фейт дейтін анимацияны қоямыз. Тағы анимацияның қандай түрлері бар? Мен мына жақта уже анимацияны түрлерін ашып қойдым уже. Clockwise, фейт, потом blink бар екен. Мына жерде zoom деген бар еді бағана. Scale. Осайдым. Zoom деген. Zoom деген осы екен. Zoom дейтін анимация бар екен тағы. Давайте zoom деген қояйық. Нәтиге zoom дейміз. Мына жерге fade дейміз. То есть clockwise бастан кезде, мынан бастан кезде clockwise болады, ал үш мынау settings басқан кезде қалғандар көрінеді. Сайт clockwise-ға әдемі бір сурет қояйық. Әйтсе. Clockwise-ға мына. О, clockwise. 360 градусқа айнала ма clockwise көрейікші. Иә, 360 градусқа айналды. 360 деген осын квадрат болсын деп қояйық. Clockwise деп өзгерте салайық. Сурет ашып жатам қазір мына жерге clockwise міне ух clockwise цветін қарауы керек еді так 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 мына жерде емес так бағана қарауы керек еді clockwise удалить етеміз да басынан ашамыз так қараймыз ақ цвет біздің өйткені акшн барымыз көп цвет болып тұр да и ақ цветін жетеміз да қайтадан қоя саламыз сол кезде бізде менюда не тұрады ақ болып осылай көрініп тұрады так қалғандары мыналар never болып мына астында көрініп тұрады так менюді аштық енді осы менюді шашып тастау керек мен шешкі сау үшін бізде оверрайт метод деген болады оверрайт жасаймыз on menu options деген on menu options on create options menu дегенді методты таңдаймыз да басамыз мына жерде menu inflator деген ашамыз menu inflator menu inflator get menu inflator деген менюн ашамыз menu inflator точка inflate r точка menu точка main дейміз да дальше точкадан дальше точкадан қалай болады аха меню дей саламыз меню инфлейтер деген меню инфлейтер деген мына жақта біздің ашылған меню мен осы классты бір біріне шашып тастайды бізде әртүрлі класс болуы мүмкін әртүрлі меню болуы мүмкін барлығы бір бірін таппайды ғой сол үшін меню инфлейтер арқылы бір бірімен шашып жасаймыз так шашып жасадық енді мейн активитида меню дейтін мейн дейтін
көрінет. Енді осына жұмыс істету керек қой, әрқайсысын бастаған кезде. Ол кезде 10 item, 10 options item selected дейтін меню не бар, override метод бар, функция. Осын басамыз. Осын басқаннан кейін кодын нақты қылып көріп аламыз. Мынандай switch-тен тұрады екен. Осын ала салайық. Так. Мына жерде ID-лар енді. Мына жерде бірінші ID-да clockwise деген мысалы ID болады. Так, мынау керек емес. Одан кейін fade дейтін ID-шкалары болады. Switch case-та. Одан кейін алдын ала бәрін zoom дейтін болады. Так, zoom. Кеттік. Енді анимация болу үшін ортаға бір нені қояйық. Текстіді қояйық. О, біздің текстіміз дайын тұр екен деген. Мысалы, текстіге анимация қолданамыз. Енді өздерің любой затқа, любой мына жердегі дизайндағы мына button, image view, кез келген нәрсеге анимация қоюға болады. Мен просто қазір текст view қойым деп отыр. Текст тұра берсін. Мына жерде hello world емес, animation деп жазып қояйық. Мына жерде текст view деп. Текст view. Текст view емес. TV animation дейік. Енді бұны не істейміз? Дұрыс солай істейміз. Шашқы істейміз. Текст view, текст view animation. Find view by ID .id .text animation деп кеттік та. Енді осы жерден бастап clockwise басылған кезде осы анимация мында орындалу керек, иә. Ол үшін біз не істейміз? Rest файл ішіне тағы бір resource directory ашамыз да, мына жерге мына үстіне көтерсеңдер anim дейтін папка бар, осы animді ашамыз. Окей деп басамыз. Мынада папка ашылады. Осы папканың ішіне Android animation resource файл ашамыз да, барысында менің метод анимацияның атын жазамыз clockwise деп. Мына жерде set туда сюда деп тұрады. Мұны мен жаттамаймын. Мына жақта дайын аламын да. Қоя салам. Кетті бәрі clockwise. Енді осын қалай қолданамыз clockwise-ді. Мұнда animation clockwise animation деп ашамыз. Public-қа. Енді осыны мына clockwise animation мен мындағы біздің XML файлды не істеу керек? Шашқы ұстау керек. Равно animation utils деп animation utils деген. Animation utils деп өтіп жаттамайдан жазып салайықшы. Так, r.anim папканың аты точка, мына жерде бізде ненің анимацияның аты clockwise дейміз. То есть екеуі именно clockwise деген паблик анимация мен мынау біздің файл екеуін связка жасадық. Енді осыны қолданамыз. Оны қолданамыз. Мына жаққа clockwise деген button меню басқанда tv animation точка start animation саламыз да, оған не анимация береміз? Clockwise animation береміз. Все, болды. Давайте екінші тағы анимация жасай салайық. Fade деген анимация жасай салайық. Давайте zoom деген жасайықшы. Fade деген бағана көрдік. Zoom деген анимация жасаймыз. Мына жақта zoom-ға шашқы жасаймыз. Zoom animation. Мына жерге жетеміз. Мына жерге не деймін жазамыз? Zoom дейміз. Zoom animation-ды аламыз да, мында zoom-ға, мына жаққа zoom дей саламыз. Так, clockwise дейтін менюді басқан кезде мына анимация орындалады. Zoom деген менюді басқан кезде мына анимация орындалады екен. Так, тағы бір көзімізден қарап шығамыз. Ол жерде бәрін дұрыс жасадық. Аха дейміз да, запуск жасап тексеріп көреміз. Так, біздің эмуляторымыз ашылып жатыр. Мына animation деген сөз тұр. Мына жерде сразу көрінетін меню. Мына жерде көрінбейтін менюлар шықты. Давай clockwise жасаймыз. Кетті. 360 градус айналдырдық. Обратно жібердік. Одан кейін fade-ді басқан кезде анимация бізде жоқ fade-та. Не үшін? Өйткені fade-қа біз ештеңе жазған жоқпыз. Енді zoom-ды басайық. Міне осындай анимация. Анимацияның кез келген button басқа нәрселерге жасауға болады. Бұл ең простой анимация. Одан кейін transition animation бар, қазіргі модный анимация түрлері бар, но концепт барлығында осындай примерно бірдей қолданылады. Болды осы.